Ал Түркістан облысында қырғауылды қолда өсіретін келіншек тұрады. Ордабасылық Гүлдана Алиасқарқызының ерекше құсқа деген сүйіспеншілігі оның кәсіп ашуына негіз болған. Екі баланың анасы биыл жыл басында бизнес бастау бағдарламасымен оқып жобасын қорғап шыққан. Қайтарымсыз несие алып қазір қырғауылдың басын көбейтіп отыр. Gülden'ın негізгі мамандығы программист, бірақ кішкентайынан құс атаулыға жаны құмар. Әр түрлі құстың балапанын бағып, қамқор болып жүреді. Ал даланың ерке құсы қырғауылға деген көңілі алап өтен. Бала күнгі арманын іске асыру үшін кәсіп ашуға ниеттенген. Келіншектің бұл бастамасын ата енесі де, жолдасы да қолдаған. Сосын биыл мемлекеттік бағдарламамен оқып сертификат алыпты. Ал арнайы комиссия оның ерекше жобасын бірден қолдаған. Мемлекеттен алған қаржысына инкубатор 3, брудер мен 2 аккумулятор және 1 генератор сатып алған. Қазір қырғауылдың балапандарын өзі бастырып көбейтуде. Бұл қазіргі ұстап тұрғаным 1 айлық. Бұны қазір қораз мекен екенін айыру мүмкін емес 1 айлығында. Кейін 4 ай, 6 ай болған кезде өздерінің түрлері, түстері, құйрықтары шыға бастайды. Бұны негізі әр түрлісі бар қораздың. Золотой фазан, Королевский деген бізге бұл охотничий суыққа төзімді және бұлар төзімді болып келеді. Ал золотой фазанды шығарып көріп едік, олар өте нәзік болады екен. Бір инкубаторға 300 жұмыртқа салуға болады. 20 күнде балапан жарып шығады. Сосын оларды бір ай брудерде ұстайды. Одан кейін далаға ашық аспан астындағы қораға шығарады. Бастапқыда кәсібін 28 қырғауылмен бастаған Гүлдана қазір олардың санын 300-ден асырып отыр. Бөлек-бөлек семья болады. Әрқайсына былай жазып қоямыз. Бір ұяда бір қораз 3 мекеннен болады. Оның мекендері әрқайсы не кезектесіп туады. Бір күн, екі күн. Бұлар бір жылына 100 жұмыртқа туады. Гүлдана қазір қырғауылдың балапандарына сұраныс өте көп екенін айтады. Тіпті еліміздің солтүстік өңірлерінен де келіп алып кетіп жатады екен. Ордабасы аудандық жұмыспен қамту орталығы арқылы биыл 173 жоба іріктеліп, бүгінге дейін соның 33-і тиісті қаржысын алған. Соның ішінде Гүлдана да бар. Жеке кәсібін ашып, халыққа пайда істейтін бизнес жобалар қолдау тауып жатыр. Мысалы алатын болсақ, жаңа дәнекерлеу ісі дейді ғой. Сварка аппараттары, одан кейін жа биыл осында қырғауыл бар оның ішінде, одан кейін теплица бағыты бар, жа жылыжай өсіру бізде. Одан бөлек кондитерский, мал шаруашылығы да бар ішінде. Жалпы бизнес көзін ашып, соны дамытып, халыққа пайда істейтін жобалар. Жеке кәсіп ашып өз ісін дамытамын деген жанға мемлекет тарапынан қолдау көп. Биыл бір реттік берілетін қайтарымсыз гранттың қаржысы да артып отыр. Мамандар соның арқасында ауданда шағын және орта кәсіппен айналысатындардың саны көбейгенін айтады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, хабар 24, Түркістан облысы.